салайық бәріміз, жеңіс күнін тойлайық, жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ардагерлер ағаларға мың алғыс. Сұранбады, жалынбады, тік тұрды, бары жымбет одан қорықты. Тас қорғанды жалғыз өз жатшалар, қарын шері айналып көп сынды. Кетпес олар есте мәңгі, кектері тұр кеудемізде, ерлік даңқы жеңіс таңы жарқыратып келді бізге. Жауынгер біздің саулақтар, жауды жеңген солдаттар, ардақты отан ел үшін. Жеңіс деген жақсылықтың сыңары, жігер менен құштарлықтың құралы, күрескердің арманы мен ұраны, қуаныш пен мерекенің бұлағы. Барша халық жеңіс күнін тойлайды, жас сәбилер думандатып ойнайды, ардагерлер көздерінен жас алып, ұрпақтарын амандығын ойлайды. 9 мамыр ұлы жеңіс күніне арналады. Соғыс жалмапаған іні бауырды, зар жылатты тыныш жатқан ауылды. Бірақ біздер өздеріңнің арқанда көрген жоқпыз сол бір қырғын дауылды. Жалғызынан айырыпты ананы, әкесінен айырыпты баланы. Бірақ біздер өздеріңнің арқанда көрген жоқпыз қайғы жұтқан даланы. Қандай заңға шығарсақ та атағын, қыз келіншек түсірмепті салмағын. Көрген жоқпыз өздеріңнің арқанда сай-сүйекті сырқыратқан зардабын. Қаймықпапты қиындықтың жүгінен, өздеріңе сыйлап құрдың гүлінен. Бүгінгі ұрпақ бақытты ұрпақ атынан құттықтаймын ұлы жеңіс күнімен. Еске түссе сол қасірет, сол жылдар, жүректерді дірілдетіп ой салар. Бойласақ та терең жетіп түбінен, ашылмаған сырлар жатыр бұл сөзде. Қанды шайқас есте әлі бәреде, батырлардың даңқы ісі әр жерде. Аманаттап армандарын ақтанға, кетті ұшып ақ арманның жолында.